Ең бірінші, ол мұсылманның ниетін жаңартып алу. Яғни, бір іске кіріспей тұрып, алдымен ниет ету, бұл қайырлы іс болып саналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әр нәрсе ниетпен ғана дұрыс болады, және адам ниет еткен нәрсесіне қол жеткізеді дейді. Сондықтан да қасиетті Рамазан айының алдында ең әуелі ниетті дұрыстап алу керек. Рамазан айына дайындық ретінде жасалатын екінші нәрсе дұға тілеу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алла тағала ережеп айын, Шағбан айын берекелі етші, және бізді Рамазанға жеткізші деп дұға қылатын болған екен. Сондықтан әрбір мұсылман Алла тағала Рамазанға жеткізе көр деп дұға етуі керек. Үшіншісі, егерде адам біреуге қарызы немесе аманаты болатын болса, Рамазан айына дейін құтылып, қасиетті айға таза тәубемен кіргені жақсы. Имамның айтуынша, мұның ішіне өткен ораза айынан қалған қарызды ұстауда кіреді. Рамазан айына өткен жылдың қарызымен кіруге болмайды. Қарызы болса, осы Шағбан айында өтеп тастаған жақсы екен. Төртінші мәселе. Рамазан айында мұсылман адамы ғибадаттан немесе құлшылықтан мазалайтын жұмыстар болатын болса, соларды Рамазанға дейін шешіп тастау. Бұл дегеніміз не? Кейбір кезде адамдар ораза айының алдында бір істі бастап қойып, оны аяқтап үлгермей, Рамазан айында сол істің машақатымен жүріп, ауыз ашарға ғана көңіл бөледі. Сөйтіп жүріп, Рамазан айындағы басқа ғибадаттардан жұрдай болып қалуы мүмкін. Неге? Рамазанға жоспарсыз кіргендіктен. Сондықтан кез келген мұсылман Рамазан алдындағы дайындық ретінде осы айға үлкен сапарларды немесе той думандарды жоспарламаған абзал. Ондай істерді Рамазанға дейін немесе кейін жасау әдеміректеу болады. Бесіншісі, өзі қуану, өзгені қуандыру. Өзі қуану қасиетті ай келе жатыр деп Алла тағаланың қасиетті қылған нәрселеріне қуану. Мұсылмандар Рамазан айының келе жатқанына қуануға тырысу керек. Ал өзгені қуандыру деген не? Мысалы, отбасылы адам үйінде әйелімен, бала шағасымен отырып, Рамазан келе жатыр, мұқтаж адамдарға тамақтар атайық, садақа берейік деп, игі істерді жоспарлап, мерекеге дайындалғандай қуанып, өзгелерді қуандырса, бұл нұр үстіне нұр дейді имам.